Қазақ эстрадасында өздерін жекелеп танытып үлгерген Аша Матай мен Арман Қоңырбаев енді үнемі бірге ән салуды ұйғарыпты. Ерлі-зайыпты екеуі де бірдей жұмысқа білек сыбана кірісіп кеткен. Ал жұп әншінің кішкене балапанын кім бағып қағуда? Бұл туралы толығырақ бейнесюжетте. Жұп әншілердің қатарынан көрініп жүрген жұптардың бірі һәм бірегейі Арман Қоңырбаев пен Аша Матай. Жуырда үлкен сахнада бұл дуэт жаңа әндерін орындап шықты. Бүгінгі тағы да үлкен концерт болып жатыр. Біз қанша рет қатысып жатырмыз? 3-ші рет. 4-ші рет қатысып жатырмыз. Ұмытып кеттім ғой, уже көп рет қатысқаннан. Бүгін біздің жаңа әніміз «Бақытты болайық» деген. Үлкен сахнада 1-ші рет айтып жатырмыз. Халықтың көңілінен шығады деген ойдамыз. Біз үшін әрине ол қуаныш, үлкен мәртебе, жұлдызды жұптардың ішінде болу және сол кісілермен бірге бір сахнада ән айту. Аталмыш жұп ерлі-зайыпты болмай тұрып, кезінде өзге жұптарға қызығып, үлгі тұтқандарын айтып қалды. Мен студент болып жүрген кезде, ол кезде Қыдырәлі мен Қарақат ағапкеміз өте танымал, өте хит әндер болып сөйтіп жүрген кезі ғой. Біз қызға қарайтынбыз, күшті екен екеуі. Бірге гастрольде, бірге идея деген секілді. Маған ұнайтын өте. Үнемі сахнада қол ұстасып, ән шырқау жақсы, алайда үйдегі балапанның тәрбиесі қалып қоймай ма дегенімізге Аша мен Арман былай деп жауап берді. Үйде біздің сіңіліміз бар, ол бізге көмектеседі. Және де екі жақтап ата-аналарымыз көмектеседі. Егер де бір сапарда жүрсек, гастрольдік, сол кездері әрине көмектесетін жандар бар. Қазір үйде біздің анамыз бар. Және де менің қарындасым Таңшолпан деген. Сол қазіргі уақытта Ашаға көмектесіп жатыр. Өйткені күндіз жұмыста, жұмыстан кейін Аша қарайды, жұмысқа дейін, жұмыстың уақытында Таңшолпан қарайды деген секілді. Сондай ақ сөз арасында Арман Мырза алдағы жоспарларын айтып өтті. Енді біз қазіргі уақыттың тығыздығы бірнеше әндеріміз студияда жасалып, бізді күтіп тұр. Бір уақытты бөліп, қазір запис жасаймыз. Ол әндер шыққаннан кейін халықтың көңілінен шығады деп ойлаймын. Соның ең жақсысына әрине бейнебаян, клип, сосын хайп, сосын хит. Әлбетте жұптарыңыз жазылмай, өнер әлемінде қалықтай беріңіздер. Тек бала тәрбиесі басты екенін ұмытып кетпесеңіздер болғаны. Арай Жұмашқызы, Сержан Миллиханов, Headliner.